Или на утро болмай ма? Типа хорошо ма? Ну, бастайды да, осылай. Жаңгір хан туралы. Бірақ уже типа не актуальный темасы. Жоқ қойсын Жаңгір хан туралы материал. Енді бар материал полетит білмеймін. Видео ойнатып жатыр просто. Неге полететпейсің бар материал? Жоқ, мысалы мынандай бар да. Мен 48 жасар әйелді жақсы көремін деген. Сен жақсы көресің ба? Адамдар отты игере бастады деген тұрайын деп жатыр, или не актуальный ма тоже ол? Ол тоже не актуальный походу, да? Мен андай ойлап отырмын да, вот типа скоро уж андай өтті ғой, Аманжан игры Азияда. И вот сол жайлы қалай болады? 2011 жылғы Азияда ма? Нормально, как раз қой актуал. Просто мен былай ойлап отырмын, вот қазір бәрі Олимпиада туралы айтып жатыр Париждегі. А неге біз Азиядан кеттік деген? Өзіміздің Азиядамыз. Өзіміздің Азияда. Маған туғанмен құттықтап жүріп, болды па иди. Нормально, жина дайын екенсің ғой? Келе шықпай-ақ қойыңдар. Асқар Мұхамедқалиев, шабақтармен! Ассалаумалейкум достар, қалайсыздар? Көңіл-күй қалай? Жалпы құттықтап қойсаңыздар болады, үйлендім. Үш жыл бұрын. Үйленбей тұрып, маған көп сұрақ қоятын. Қашан үйленесің, қашан той, қашан келін алып келесің. Үйленген соң сұрақтар көбейіп кетті. Енді қашан бала туасыңдар, қашан енді кішкентай деп. Қазір баламыз бар, Аллаға шүкір, бірақ тағы да сұрақ қоя береді. Енді Абылайханның артынан қашан іні қарындастары болады, қашан екінші деп. Мен соларға андай көп бала туып тастасақ, 4-5 бала, все равно сұрақ қоятын сияқты, андайлар пайда болады. Енді бір футбольный команда туып алсаңдар, и соларға на принцип кетіп 11 бала дүниеге алып келсек, все равно айтатын сияқты, а что заменсіз ойнайсыңдар ма не деп. И өмірімізге адамдар көп араласады, и үйге келіп сұрауы мүмкін, үйді қаншаға снимать етіп жатсыңдар. Мен айтам 200, ойбу. Сол 200 мыңды біреуге төлегенше ипотека алып, өз үйлеріне төлемейсіңдер ма? Брат, сен доставщиксың ғой. Заказды беріп кете бер. Еще андай сұрақтардың мақсатын түсінбеймін, кейбір адамдар сұрайды. Бала пландап отырсыңдар ма? Мен айтам, пландап отырмыз. Қашанға пландап отырсыңдар? Мен айту керекпін ба? Так, келесі жылдың марты. Ол тұрады, жо, мартта кім сандуғашын ұзату болады. Апрельде бірақ бір кімнің Тоқан атаның 70 жас мерейтойы. Майда тусаңдаршы. Дедлайн май болсын деп. Еще нагло сұрайтындар бар ғой. Бала туасыңдар ма? Или үйретші дейін ба деп. Мен доставщик кет дедім ғой мен саған. И жалпы ондай сұрақтардың бәрін тек Қазақстанда қояды. Мен ойлаймын, басқа елде олай болады деп. Мысалы, ойлаңдаршы, Америка, Пенсильвания штатында той болып жатыр. Тойдың ортасында бір апа тұрады да, бокал алады. Бүйтіп ұрады, бәрі оған қарайды, отырады да. Джессика, Daniel, I congratulate you, significant day. Happy wedding, be happy. Next together here for шілдехана. Ондай болмайтын сияқты. И ондай сұрақтардан кейде қашып кеткім келеді. Самолетпен қашам десеңіз, онда авиасоюз... Авиасоюз.kz арзан әуе билеттер жүйесін қолдансаңыздар болады. Бірақ біз әйелімізбен екінші балаға дайын емеспіз. Оны мен әйелімнің мына сөзінен кейін түсіндім. Түнде футболкамды шешем. Әйел маған бүйтіп қарап тұрады да, бә, кайф. Сен ішін жоқ дейді. Конечно, сен бала туған жоқсың дейді. Мен айтқым келді. Сен аренданың ақшасын туған жоқсың. Бірақ айтқан жоқпын. Оның настроениясын көтеру үшін айттым. Зато сен ішін тар емес дедім. И біз андай екінші балаға пока бармаймыз, себебі біз әйелімнің денсаулығын жөндейміз деп шештік. Недавно ол 400 мыңға анализ тапсырды. 100 мыңға дәрі алдық. Миллион қалың малы бар. 4,5 мың тарифі бар. И көп жұмыс істеу керек маған. Сол үшін бай болғым келеді. Мен өзім үшін бай болғым келмейді, андай типа нутелла жегім келеді. Жоқ, мен андай балам, әйелім үшін бай болғым келеді. Өйткені мен баламның андай нормальный садикқа барғанын қалаймын. Андай камерадан қарағанда ұратын садиктан емес, андай камерадан қарағанда бүйтіп балалар барлығы жетекші, бүйтіп балалар бәрі отырып, бүйтіп столдың басында нутелла жейтін садиктан қалаймын мен.
И сол үшін көп жұмыс істеу керек, бай болу керек. Мен андай видеолар көремін бай болудың. И бір жігіт айтады, тыңдаңызшы, мен өзім таңғалдым, айтады, бай болу үшін қымбат трусы алу керек дейді. Миллиардердікіндей туалетный бумага алу керек дейді. Мен оған айтқым келді, брат, мен бай болғым келеді, көтенім емес, мен бай болғым. Бірақ все равно оның айтқан кеңесін қолдан көрдім. Андай қымбат туалетный бумага алғым келді, рассрочкаға 24 айға. Одобрять етпей қойды. Сен бірінші ана жоғалған трусыңды төлеп ал деді. Мен 28-демін, и андай маған бірақ ешкім 28 жас бермейді. Әйелім ғана береді. И 28 жаста береді. Бірақ 28-де болсам да, мен әлі өз үйім жоқ, көлігім жоқ. Бірақ ол нормально деп ойлаймын. Бірақ 70 жасқа дейін олай жүрем ба деп қорқамын. Өйткені 70-те олай айта алмайсың да. Мен 70-темін, мен әлі өз үйім жоқ, көлігім жоқ, тісім жоқ. Бірақ ол нормально деп ойлаймын. Өйткені 70-те ол айтқан бір түрлі уже. Өйткені мен 70-тегі бірде-бір неуспешный, өзін іздеп жүрген бір атаны көрген жоқпын. Бар атанда бір жағдайлар нормально, андай бүйтіп өзін іздеп жүрген, так, бірдеңе істеу керек еді. Анау Қайрекенді қарашы, уже 4 шөбересі бар. Менде біреу ғана иту жиен. Негізі маған шал кемпірлермен нетворкинг жасау керек. Бірақ олардың бәрі ар жаққа кетіп қалды. Выше Аль-Фараби көшіп кетті. Қалғандар өліп қалды. И сол үшін андай мен асықпаймын. Мен материалдық жағдайым болмаса да, мен сүйікті жарым бар. Кішкентай өтімде тасым бар. И балам бар. Еще мен асықпаймын, себебі бір мақала көрдім. Мақалада айтады, еркектердің пигі, финансовый болсын, физический болсын, 30 жастан кейін басталады. Бірақ жігіттер андай сөз емес, типа 30 жасқа дейін үйде диванда жатып, осырыңдар деген сөз емес. Жоқ, осырмаңдар. Әрекет ету керек деген сияқты ғой. И мен 28-де болсам да, кейде қайтадан андай кішкентай бала болғым келеді, 5 жасар. 5 жасар болатын желание жоқ. Қайтадан сүндеттерім келмейді. Артық тері де жоқ. И бірақ сүндеттерсем, то мен сүндет тойдың алдында бүйтіп хирургты алып кетіп едім, бүйтіп айтып, брат, қатты кеспей қой, анау. Однеркамен бүйтіп жан-жағын подравнять етіп, қысқарта сал деп. И маманы да алып кетіп едім былай. Мам қиналатын мен, ақшаны да мен аламын. Сөйтіп ақшаның бәрін жинап, сол кезде уже бір счетқа салып қойып едім. Қазір может Алматыда бір күшті жерде, обед ішіп едім. И сол үшін андай кішкентай бала болғым келеді. Ешқандай вертяг жоқ қой, кайф қой, мысалы. Квартираға төлемейсің, кредит жоқ вообще. Келе жатасың да любой қызды кеудесінен ұстап кетесің. Ай деп. Кішкентай бала деп жібере салады. Жібере саласыз ғой кішкентай бала ұстаса, например, иә? Вот елестетіңізші, мен кішкентай қалжыңдап жатырмын. Сондай тема. И бір байқағаным, әр адамда бір период болады, Инстаграмды удалить етем деген. И одан сұрайсың ғой, енді не істейсің десем, фейктан кіріп отырамын дейді. А оның Инстаграм и так фейк сияқты. Андай білесіңдер ма? 137 подписчигі бар. 4847 подпискасы бар. Актуальный бар, қап-қара. Актуальный аты актуальный. Оған кіресің, 4 жыл бұрын бір аквапаркта жүрген, бүйтіп сондай. Не актуальный фото салып қойған. Оны неге білем, өйткені мен Инстаграмда көп отырамын, и байқағаным, мен адамдармен что-то чисто сторисқа реакция қалдырып сөйлесем. Мен оған реакция жіберем, ол маған реакция жібереді, туған күнінде реакция жіберем, ақша жібермеймін, кайф. И реакция жіберем, сөйтіп, мен ойлаймын да, ол адаммен, танымайтын адаммен, мысалы біз өмірде кездесек, қалай сөйлесеміз? Көремін ба? Ол маған, охо. И неге оны байқадым, өйткені мен Инстаграмда көп отырамын, и мен подписчигім көп емес. И мен әрбір адамға жауап беруге тырысамын. Ана жол бір жігіт жазады маған, қалайсың брат дейді. Сөйтіп, оның профилін қарайын, авада 5 жігіт бүйтіп құшақтасып тұр да. Жаздым, жақсы, өздерің қалайсыңдар дедім. Менде осымен бітті, көп рахмет достар.